мемлекет басшысының мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан берілетін әлеуметтік төлемдердің мөлшерін арттыру бойынша тапсырмасын орындау үшін министрлік әлеуметтік төлемдердің параметрлерін қайта қарау бойынша жұмыс жүргізуде. Қазіргі уақытта әлеуметтік сақтандыру жүйесінде әлеуметтік қатердің үш түрі бойынша параметрлерді қайта қарау ұсынылады. Ол еңбек ету қабілетін жоғалту, асыраушысынан және жұмысынан айырылу жағдайларына төленетін әлеуметтік төлемдер. Аталған төлемдердің мөлшері міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысу өтіліне байланысты белгіленеді. Бұл қатерлер туындаған кезде азаматтардың әлеуметтік сақтандыру деңгейін арттыруға мүмкіндік береді. Сондай-ақ азаматтардың міндетті сақтандыру жүйесіне қатысуға ынталандыруды, тиісінше еңбек қатынастарын формализациялауды қамтамасыз етеді.